Ал Израиль ғалымдары жүрекке арналған бионикалық жамау жасап шығарды. Жаңа құрылғы тірі ұлпа мен наноэлектрониканы біріктіріп, дәрігерлерге жүректің қызметін сырттай қадағалап отыруға мүмкіндік береді. Еврей зерттеушілердің жаңашылдығы туралы Ернат Қашқанов баяндасын. Тель-Авивтегі мына зертханада ғалымдар жүрекке арналған бионикалық жамау ойлап тапты. Бұл материал инфаркт немесе басқа жүрек аурулар кезінде зақымдаған бөліктерді алмастыру үшін қолданылады. Электроникамен біріктірілген ұлпаны жасау алғаш рет сәтті жүзеге асты. Мұны кибер ұлпа деп те атауға болады. Ол машинамен тірі жасушаларды біріктіреді. Дәрігерлердің айтуынша, осындай жамау заттар жүректі алмастыруға балама бола алады. Олар жасанды жасушалардың жұмысына мониторинг жасап, электр жағынан ынталандырып, дәрілік заттарды жіберуге көмектеседі. Сондай-ақ жамау науқастың жағдайы нашарлаған дәрігерге дер кезінде хабарлай қояды. Дәрігер науқастың жүрек жағдайын өз компьютер арқылы бақылай алады. Бұл адам сенгісіз мүмкіндіктерге жол ашады. Мұнда тіпті дәрігердің де қажеті шамалы. Себебі жамау істің бәрін өзі тындырады. Бионикалық жамауды әзірге коммерциялық мақсатта пайдалануға болмайды. Бұл жаңашылдық қазір жануарларға қолданылып сынақтан өтіп жатыр. Нәтижесі жақында белгілі болады. Сынақ сәтті болса, адамдарға қолданыла бастайды. Содан кейін ғана жаппай сатылымға шығарылуы мүмкін. Ернат Қашқанов, Жадыра Джазина, 24 KZ.